Бүгін жастар сарайында бірлік пен бейбітшілік атты Қазақстан халқы достығының 13-ші фестивалі өтті. Оны Астана қаласындағы 20 этномәдени орталықтың шығармашылық ұжымдары ұйымдастырды. Бірлік пен татулықты ту еткен түрлі ұлт өкілдерінен тұратын достық керуені шығармашылық тобы ән биден шашу шашты. Өз ана тілінде өнерлерін ортаға салып, тілі мен мәдениетін әдет-ғұрпын дәріптеді. Фестивальдің шарты бойынша сахнаға алып шыққан алғашқы туындыларын мемлекеттік тілде қойды. Кешегі дейміз, кешегі мысалы өзіміз талап қойып тілді үйрендіп жүретін бүгінгі күні бас құлттар қазақ тілін игеруде қазақтан көрі ниет білдіріп отыр. Сол енді кейде қорқыныш туғызады. Тіліміздің де басқа дамуда біз қазақтың өз қолында. Сондықтан тіліміз дами берсін, осындай фестивальдар халықтарды біріктіретін көбейе берсін.